Здравствуйте! В эфире новая программа корпоративного телеканала АО «Казтрансойл Бергемес». Здесь мы познакомим вас с трудовыми династиями, лучшими по профессии, а также ветеранами отрасли и отличившимися работниками. И побеседуем с ними в душевной обстановке, а также узнаем, чем наши герои увлекаются вне работы. Мы находимся в солнечном Шымкенте. Первый герой нашей программы – начальник службы эксплуатации магистральных трубопроводов Шымкентского нефтепроводного управления Еркан Абдуллаев. Еркан ага, көп рахмет за такой прекрасный дастархан, за приглашение. Представьте, пожалуйста, членов вашей семьи. Рядом со мной сидит моя супруга Айгуль. Она педагог, стажем 30 лет, кавалер ордена Хурмет. Аманжол, сын, он коллега мой. Вместе работаем. Инженер АСУ, Шымкентского нефтепроводного управления. Аманжол супруга Несвеля. Она работает в аптеке. Рядом сидит моя дочка, младшая, Айзире, школьница, 14 лет, ей скоро будет. Еще есть старшая дочка, она проживает в Алмате. Есть внук Айсултан, зять Аслан, они в Алмате живут. Айгерим ее зовут, Айгерим работает в школе, педагог тоже, историк. Аслан тоже историк. Отлично, приятно познакомиться со всей вашей многочисленной семьей. Еркан ага, расскажите, пожалуйста, как вы решили стать нефтепроводчиком? С чего начался ваш трудовой путь? Во-первых, где я жил, где проходило мое детство, это Чулакурган, село Чулакурган, где находится наш ГНПС Чулакурган. Я был свидетелем строительства ГНПС Чулакурган и строительства магистрального нефтепровода Павлодар-Шымкент. Это были, начиная с 76-го, по-моему, по 83-й год. Я видел, мы проезжали, там строители были, строили все это. И когда я пришел после учебы, когда заканчивал университет, приехал, сначала работал в городе, в учебном заведении. Потом у меня брат родной, сейчас работает в ГНПС Чулакурган, энергетик, инженер-энергетик ГНПС. Он с 89-го, по-моему, работает на этой станции. И я знал про Казтрансойл, как там обстановка, в смысле социальные услуги и стабильность. Потом постоянно у меня стремление было попасть сюда. И в 2004 году и улыбнулась удача. Я устроился в Шымкентское нефтепроводное управление инженером по линейной части. На данный момент вы работаете уже? Да, там же работаю уже 20 лет. Будет начальником службы эксплуатации магистральных трубопроводов. Отлично. Еркан ага, расскажите, пожалуйста, о деятельности вашей службы, чем непосредственно вы занимаетесь? Наша служба занимается обеспечением и организацией безопасной эксплуатации магистральных трубопроводов на линейной части, резервуарных парков, технологических трубопроводов, а также железнодорожных эстакад, нефтеналивных пунктах. Также мы обеспечиваем выполнение всех планов предупредительных ремонтов, мероприятий, организационно-технических мероприятий по надежности, противопаводковые мероприятия, по обеспечению объектов, подготовке объектов к осенне-зимнему периоду. А также наша служба обеспечивает техническое руководство над аварийно-восстановительными пунктами. Их у нас два.
в ГНПС Чулакурган есть аварийно-восстановительный пункт и опорно-аварийно-восстановительный пункт, который базируется на ГНПС Шымкент. В настоящее время мы разрабатываем мероприятия по подключению законченного новой камеры приема и пуска на НПС Жуантюбе, а также замену 2 задвижек магистральной насосной на ГНПС Чулакурган и замену дефектной катушки, вернее дефектного участка на подпорной насосной станции ГНПС Чулакурган. Вот эти 3 мероприятия на сегодня у нас в разработке. 20 лет – это довольно большой срок. Расскажите, пожалуйста, сколько лет вы вместе с супругой рядом и о вашей семейной жизни? Наш супружеский стаж, можно сказать, уже 30 лет. 30 лет вместе. Мы поженились в 90-е годы. 90-е годы у нас, как бы там говорят, лихие 90-е. Ну, когда света не было, когда зарплату задерживали, газа не было. Ну, мы проходили все это. У нас вот как бы там закалка. По лестнице удачи мы поднимались, и у нас появились 3 детей. Ну, я считаю, что мы счастливая семья. Айгуль апай, расскажите, пожалуйста, о вашей деятельности. Мы знаем, что вы педагог по профессии. И также расскажите, пожалуйста, о каких-нибудь вот интересных моментах за эти годы жизни, потому что у вас и супруг стал нефтепроводчиком, и сын тоже пошел по стопам отца. Как вы вообще считаете, вот, семья нефтепроводчиков, насколько это такое понятие, наверное, мне кажется, что оно звучит гордо? Мен осы Шымкент қаласындағы Шымкент педагогика институтын 87 жылы түсіп, 92 жылы бітірдім. 93 жылы Ерекен екеуміз бас қостық, отбасы болып. Сол 93 жылдан бері осы қаладағы номер 65-ші Ыбырай Алтынсарин атындағы мектепте еңбек етіп келемін. Жай мұғалімнен былайша айтқанда мектеп директорына дейін өз еңбегіммен көтерілдім. Бүгінгі таңда отбасының жағдайын жасау үшін қазір жай мұғалім болып өз өтінішім бойынша жұмыс жасап жатырмын. Ерекен қашанда маған дем беруші, қолдаушы, жұмысымдағы жеткен әрбір жетістігіме Алладан кейін осы кісінің көп еңбегі бар. Еш уақытта сіздер білесіздер, мұғалім жұмысы өте ауыр. Кеш келетін күндер болады. Баланы олимпиадаға, ғылыми жұмысқа апарғанда күні бойы жүретін кездер болады. Сондай кезде бұл кісі сен қайда жүрсің деп еш уақытта дауысын көтерген емес. Үнемі маған түсіністікпен қарап, менің жұмысымда табысты болуына өзінің үлесін қосып отырды. Өйткені бұл кісі де өзінің еңбек жолын ұстаздықтан бастаған. Манап Өтебаев атындағы колледжде мұғалім болып қызмет істеген. Сондықтан бұл кісіден үнемі қолдау көріп отырдым. Біздің ұлымыз Аманжол сол мен қызмет ететін мектепте бітірді, алтын белгімен бітірді мектепті. Әрине бала мамандық таңдайтын кезде біздің отбасымызда кішкене папасы бұл өзі басын 9 классқа дейін мен юрист болам деп сондай жолды таңдап келді. 9 класстан кейін папасының жұмысын көрді. Содан кейін жаңағы техникалық мамандықты игерген жандардың, мысалы мынау енді проблема деп айтуға болады, жұмыс мәселесі, соның бәрін көріп, оның үстіне өзінің физика пәніне, математика пәніне қызығушылығы оянып, 9 класстан кейін барып, бұл осы жолды таңдауға бет бұрды. Мектепті өте жақсы алтын белгімен бітірді. Қаныш Сәтпаев атындағы ұлттық политехникалық университеттің автоматтандырушы таңдады. Әрине осыны енді бір жерде айтып кететін, бұл жерде папасының да ықпалы өте зор болды. Біз баланы барып, өзіміз отбасымызбен барып, бұның мамандық таңдайтын кезде, оқуға түсетін кезде қай мамандыққа тапсырамыз, қай университеттің білімі дұрыс деген кезде біздің көңілімізден шыққаны, енді қанша дегенмен қара шаңырақ техникалық мамандық таңдайтын Қаныш Сәтпаев атындағы университетті таңдадық. Мен балам жақсы оқыды университетте де. Балам менің университетте өте жақсы бітіріп келді. Бітіріп келгеннен кейін әке жолын жалғастыруды өзіне мұрат етіп,
келген негізі бұл жаңа айттық қой, ауылда қайнағамыз, менің қайнағам бұл кісілердің үлкен көкесі, сол кісінің еңбегіне бұл кісілер қызыға қарайтын барлығы, ол кісі өзінің нағыз маманы. Міне сөйтіп алғашқы ол еңбек жолын әне бұл Билайн несінен бастады жұмысты сол жерден. Сөйтіп кейін бұл кісілерде орын болған кезде шынайы неге түсіп, конкурсқа түсіп, жеңіп шығып сол орынға барды. Әрине бұл кісілердің жұмысы өте қиын деп айтамын. Өйткені мынау балам қазір ғана көріп отырсыз, іссапардан келді. Үнемі іссапарда болады, бұл кісі де іссапарда болады. Үйде отырғанда біздің міндетіміз Алладан осы кісілердің амандығын тілеп отырамыз. Аман есен барып келсін, жұмыстары табысты болсын деп. Сондықтан айттым ғой, мен бұл кісілердің еңбегін жақсы түсінемін, және отбасымыздағы бір неміз, біздің бұл кісілер өздерінің жұмыстары туралы бізге отбасындағы әңгімеде айтпайды. Бірақ әр жұмыстың өзінің қиындығы болатынын сезіп, түсініп, осылардың жағдайын жасауға тырысамыз. Көп рахмет. Еркін ағай, ваша супруга уже подтвердила, что работа нефтепроводчика достаточно сложная. Расскажите, пожалуйста, вы за вот эти 20 лет, какие были интересные случаи из вашей практики? Так, интересный случай. Ну, в одно время, в 2010-2012 годах, участились несанкционированные врезки, то есть кража нефти. Был такой случай интересный. Брали нефть, как бы там мы знаем, что снижается давление, но никак не можем найти. Оказывается, злоумышленники, будем так их звать, они подкопали трубопровод, рядом заправка была, подсоединили и как бы с нашего нефтепровода скачивали нефть в заправку. Там были емкости, туда собирали и оттуда забирали. Но, конечно, все это потом обнаружилось. Вот людей, которые это совершили, конечно, посадили, судили. Но был такой случай интересный, что это, как они придумали все это, да, сложно было найти. Это лайфхак, можно сказать. Очень много внештатных ситуаций, на самом деле, на нашей работе. Да, были вот очень много таких случаев. Были из-за несанкционированной врезки выход нефти, который мы потом, как его, ликвидировали, но производили аварийно-спасательную работу, восстановительные работы делали. Очень много случаев. Я с вами абсолютно согласна. Это немаловажная часть работы, внештатные ситуации, поэтому нужно всегда быть готовым к любым ситуациям. И самое главное, это, наверное, ваш профессионализм, умение быстро реагировать на подобные ситуации. И, конечно же, профессионализм наших коллег. Да, полностью согласен. Вот мы также говорили о том, что ваш сын по вашим стопам пошел. Хотелось бы узнать о том, как сейчас Аманжола работа двигается. И мы также знаем, что Аманжол в числе наших работников ШНУ принял участие в квизе, где непосредственно команда выиграла призовое место. Поздравляем снова, и хотелось бы непосредственно Аманжолу вопрос задать о его работе. Мен 2019 жылдың желтоқсан айынан бастап Шымкент мұнай құбыр басқармасында жұмыс жасаймын. Бізде автоматтандыру және басқару жүйелерінің учаскесі бар. Сол учаскеде осы автоматтандыру басқару жүйелерінің инженері болып жұмысқа қабылдандым. Қазіргі таңда 3 жылдан асты жұмыс жасап жатқаныма. Жұмыс бізде негізінде осы іс-сапарлардан тұрады. Жуантөбе станциясынан бастап Созақ, Шолаққорған бас мұнай айдау станциясы. Біз барлық автоматты жүйелердің қауіпсіздігін тексереміз, және де техникалық қамтамасыз ету жүргіземіз, және де техникалық ремонттар жүргіземіз. Осы біздің міндетімізге кіреді, біздің участоктың. Квизге жас мамандар кеңесінің ұйымдастыруымен бізде іріктеу болды.
сол іріктеудің арасынан осы біздің құрама сол жерде анықталды. Сол құрамамен осы Астана қаласына барып, осы акционерлік қоғамның ұйымдастыруымен рахмет, үлкен дәрежеде жақсы болды. Сол квизде бірінші орын алу бізге бұйырыпты. Сол жерде басқа да басқармалардың, жұмысшылардың, өзіміздің әріптестермен танысып, жақсы көңіл көтеріп, барлығы өте үлкен деңгейде болды. Барып, бір жақсы эмоциялар алып қайттық. Күшті, рахмет. Расскажите, пожалуйста, о вашей семье, как вы проводите время вместе, какие у вас есть совместные хобби, чем вы занимаетесь в свободное время с вашей семьей? У нас любят книги читать разные. Потом, вот, например, у нас с Аманжол общий интерес истории Второй мировой войны. Собираем всякие интересные факты. Не то, что вот официальная история, которую нам преподавать. Ну, ищем другие анализ Второй мировой войны и так далее. Я когда жил в Жартыбе, совхоз, 1 класс, 2 класс, когда я учился, отец у нас выписывал журнал «Авиация, космонавтика» за рулем. Я еще в 74-75 годах знал о существовании фирмы Mercedes-Benz в Советском Союзе. Toyota, вот этот Fiat, Opel машина. Тогда еще знал, потому что читал книги. И мой отец вот этим занимался, чтобы мы знали побольше. Для нас выписывал «Наука и жизнь», тогда журнал был. Хороший такой познавательный журнал. За рулем там была рубрика «В мире моторов», а там как раз новые модели, которые выходят, они по техническим характеристикам, фотографии они печатались. Я вот это читал. Этот интерес у меня появился еще в детстве и до сих пор. И еще был журнал «Авиация, космонавтика», «Авиация и космонавтика». А там самолеты. Сейчас у меня очень такой, до сих пор интересуюсь авиацией как раз времен Второй мировой войны. Даже вот собираем эти энциклопедию мировой авиации, а там модели самолетов и так далее. Вот такой интерес есть. А потом мы в выходные дни любим ходить в кино, в кинотеатры. В городе у нас очень много кинотеатров. Новые фильмы, когда выходят, когда вот презентация фильмов. Вот. Потом у нас, да, недалеко от нас есть дендропарк города, любим прогуляться. Поделитесь, пожалуйста, лайфхаками семейной жизни. Это взаимопонимание в семье, доверие. Так, потом воспитание наших детей. Нас как наши родители воспитывали, точно так же, чтобы они выросли, как бы там. Главное, чтобы они были настоящие люди. Главное, качество, человечность. Айзере, расскажи, пожалуйста, чем ты занимаешься в свободное время? И вот также уже папа, мама, да, рассказали о своей деятельности. Чем ты увлекаешься? Чем увлекается сейчас молодежь наша? Я увлекаюсь английским, изучаю этот язык, мне нравится. Хочу в будущем поступить в Англию очень сильно, это моя мечта. Увлекаюсь историей, тоже очень сильно ее люблю. Обожаю читать книги, мне это нравится. Очень люблю комиксы, также люблю готовить, смотреть фильмы, это тоже одно из моих хобби. И, как говорится, монтирую видео. По профессии в будущем я хочу стать режиссером. Очень увлекаюсь киноискусством, киноиндустрией. Хочу стать режиссером, выиграть Оскар и благодарить свою семью со сцены, когда выиграю этот Оскар. Что мы только за, чтобы у тебя все получилось. Также мы знаем то, что в семье есть молодая келин. Несебеле, расскажите, пожалуйста, о том, вообще, как молодая семейная жизнь проходит, и как вы вообще считаете, поддерживаете ли вы своего мужа в данной работе, в работе нефтепроводчика, знаете ли вы о деятельности АО «Казтрансойл», как вообще вам наша компания? Отбасылық өмір біздің тұрмыс құрғаныма Құдай қаласа құрғанымызға 1,5 жылдан асып жатыр.
аз уақыт болса да бізде өте барлығы құдайға шүкір жақсы. Мама папамыз, ата енем қатты бізді қолдайды. Ешқашан бұндай біз арамызда кикілжің болған жоқ, күрделі, Аллаға шүкір. Жұмыс Казтрансойл жайлы менің қайнатам да күйеуім де сол жерде жұмыс жасайды. Өте қатты жақсы білмесем де шет жағасын білем, жақсы компания, табыстары жақсы. Жұмыстары вполне нормально, жақсы жұмыс. Командировкаға, іс-сапарға кетеді. Сондай кездерде кішкене уайымдаймыз. Былай барлығы жақсы, нормально. Еркін ағай, расскажите, пожалуйста, о том, что вы желаете нашим коллегам, нефтепроводчикам и нашей компании. Нашей компании желаю процветания, успехов, удачи и безаварийной работы. Нашим коллегам желаю успехов, удачи, здоровья, всего наилучшего. А нашей компании желаю процветания, тоже удачи и безаварийной работы. Главное. Рахмет. От нашей программы мы дарим вам продукцию нашей компании. Рахмет. Рахмет. А это была программа Бергемес, и мы едем дальше. Смотрите нас, ставьте лайки, пишите комментарии, ставьте колокольчик и не пропустите новое видео.